Ақпараттарымызды одан ары қарай жалғастырсақ, кеше балауса лагерінің демалыс сауықтыру кешенінің 5-ші ауысымының жабылу салтанаты өтті. Оған ата-аналар қауым мен ұстаздар және де құрметті қонақтар қатысты. Олар лагерде демалушылардың өнерлерін тамашалап, балалармен бірге үйлеріне тарқасты. Толығырақ Ақмарал Ғаниқызы тарқатады. Жасыл желекке бөленіп таза ауада тынығып қайту әрбір оқушының басты арманы емес пе? Осы мақсатты ұстанған демалушылар биылғы каникулдарын балауса лагерінде өткізуді жоспарлапты. Міне 10 күннен астам уақыттарын осында өткізді. Бүгін достарымен, құрбыларымен қимай қоштасып отыр. Демалыс лагерінің аға тәлімгері, лагерінің 5-ші ауысымының жабылу салтанатты жиынына болашақ тобы дайын. Рапорт берілді. Рапорт беруші болашақ тобының топ басшысы Пенебек Ерғазы. Рапорт қабылданды, еркін. Рапорт берген соң оқушылар өз өнерлерін көрсетті. Сауықтыру лагерінде олар әртүрлі үйірмелер мен жарыстарға қатысып, бір күндерінде бос қалдырмайтын сайыстарды өткерген. Салқын саяда тәрбиешілермен бірге қызықты сәттердің куәсі болыпты. Балауса лагеріне болғаныма мен өте қуаныштымын. Бұл лагерге келетін балалар қуанышты шығар деп ойлаймын. Себебі өзімнің басына өткізген жағдайларым өте естен шығармас күн болды деп ойлаймын. Ол күндерім енді балалық кезең болар. Мен бұл кездерді есімнен шығармаймын. Балауса лагері ол түрлі іс-шаралар өткізіледі. Түрлі мерекелік концерттер өткіземіз. Содан жарыстар болады, бассейнге түсеміз. Өзіміздің директорымыз Сара Таңғатарқызына көптен-көп алғысымыз шексіз. Сараға тілегім осындай лагерлер ұйымдастырылса, көбейсе, 15-ші жылда біздің балдарымыз 900 емес, 1900 бала демалса деп сұранамын. Рамазан Хайбулаев 15-ші мектептің 6-шы сынып оқушысы, ол жас қанат тобының топ басшысы. Лагердегі әрбір айтылған әнжір естен кетпес шақтардың куәсі дейді микрофон ұсынғанымызда. Келесі ауысымға келемін деген жоспарында жасырып қалмады. Екі апта демалдым, бұяқта түрлі іс-шаралар өтті. Және іс-шаралар, эстафеталар, суға жүзуден тамаша іс-шаралар өтті. Бұл жақта 5 мезгіл ас беріледі. Тамаша тағамдар, мерекелік астар беріледі. Әрқашан біздің директорымыз Сара апайымыз бәрін қадағалап, бәрін жақсылап жүреді. Жалпы лагер 6 ауысымнан тұрады. Әр ауысымда 150 бала қабылданады. Әлеуметтік жағдай төмен отбасыдан шыққан балалар мен оқу озаттары да бар. Жартылай жетім балалар да осы ауысымның демалушылары болыпты. Енді кезекті соңғы кезең өз жұмысын 11-ші тамыз күні бастамақшы. Айта кетерлігі, қала әкімінің қамқорлығындағы 181 бала тегін осы лагердің жолдамасын иеленген еді. Біз биыл 6 ауысымды ұйымдастырдық. Жылда 700 бала демалатын болса, биыл 900 баланың демалуын қамтамасыз етіп отырмыз. Қазір 5-ші ауысымда 150 бала демалып отыр. Балалардың демалысы өздеріңіз көріп, мәуфра, көңіл күйі көрді қасықтар, жаман емес көңіл күйі 5 мезгіл тамақханада әртүрлі іс-шаралар ұйымдастырды. Балалар мына қазір лагерьде қимай кетуге ажалмаған тағы да қалай іштеп жатқанда әрине біздің лагерьге көңіл толғаны. Балалардың көңіл күйі жаман емес, ата аналардың да ризашылығын алып жатырмыз. Ол да болса біздің қажырлы еңбегіміз, осындай лагеріміздің әдемі болып күннен-күнге жылдан жылға өсіп гүлденіп келе жатқанына мына қала әкімшілігінің оң көзқарасымен қарауы, қаржы бөліп қалалық білім бөлімінің демеушілік жасауымен әрине көп жұмыстар атқаруының арқасында осындай жағдайға жетіп жатқан жағдайымыз бар. Лагеріміз енді жылдан жылға көркейіп келе жатыр. Биыл Құда қаласа күрделі жөндеу жүргіземін деп жатыр. Лайым осы жөндеу жұмыс жүргізіп кетсе, нұр үстіне нұр болар еді. Балдарға тәрбиелік мәні өте зор. Балаларды біз осындай кішкентай кезінен бастап тәрбиелеуіміз керек. Қазір осы жерге келіп тұрып, мен өткен осы жылдың басында Қасымхан Бегманов деген ағайын ақынымыз өзіміздің Бабай Қорған елді мекенінен шыққан. Сол ақын келіп кездесу болған кезде мен Бабай Қорғанда мына кішкентай Рахман деген баланы көргем. Қасымханға арнап өзінің өлеңін арнаған. Дара шығып туған өлке ауылдан, ақпат алып қария мен бауырдан, мектеп бітті Алматыға аттандың,
үміт етіп армандаған тауынан. Келесі ауысымға осындай өнерлі де дарынды балалар келеді деген меже де бар. Сонда ғана лагерін әрбір күні қуанышты сәттерге тола бермек. Жоғары санаттағы аспашы және тәжірибелі мамандар да бар. Осының арқасында облыстағы таңдаулы лагер атанып отыр. Бала болашағымыз, олардың ертеңгі өмірі біздің қолымызда. Бұл сөзімізге қаламыздағы балауса демалыс сауықтыру лагері дәлел. Мұнда оқушы бар, 2-7-ге таяу уақыттарын өткізді, түрлі ойын сауықтарды өткізді. Ең бастысы патриоттық тәрбиені ұштастыра білді. Ақмарал Ғаниқызы, Давран Набиев, Тұран Түркістан.